Европалық одақ Ұлыбританияға өзінде шығарылатын коронавирусқа қарсы вакцинаны экспорттауды тоқтататынын айтып сес көрсетті. Себебі Еурокомиссия төрағасы Урсула фон дер Ляйенның мәлімдеуінше британиялық AstraZeneca компаниясы одаққа келісілген екпе көлемін жеткізбеген. Ал Европада індеттің үшінші толқыны басталғандықтан одақ аумағында препарат жетпей қиын жағдай туындауы мүмкін. We are in the crisis of the century. Біз одаққа мүше елдерде індеттің үшінші толқыны туындап келе жатқанын көріп отырмыз. Егер жағдай өзгермесе, бізге екпелерді экспорттау мәселесін қайта қарауға тура келеді. Әсіресе вакциналау қарқыны одақтағы деңгейден жоғары елдерге екпені жеткізу тоқталуы мүмкін. Ал Ұлыбритания сыртқы істер министрі Доминик Раб Еврокомиссияның мәлімдемесі екі ел арасындағы қатынасты шиеленістіруі мүмкін екенін айтады. Себебі Евроодақ бұған дейін вакцинаны экспорттауда ешқандай шектеу болмайтынын уәде еткен еді. Біз Еуроодақ тарапынан мәселеге қатысты түсініктеме беруін сұраймыз. Өйткені Еурокомиссияның қазіргі мәлімдемесі бұған дейінгі уәделеріне қайшы. Біз Еуроодақ келісімшарт бойынша өзіне алған міндеттерді орындайды деп үміттенеміз.